Үндістанда қант диабетіне шалдыққан адамдардың саны көбейіп келеді. Соңғы зерттеулерге сүйенсек, үндістандықтардың 11% осы дертке душар болған. 136 миллион адам тіркеуде тұр, дейді мамандар. Ауырғандардың көбі қала тұрғындары. Дәрігерлер негізінен қант диабетіне күні бойы отырып жұмыс істейтіндер және дұрыс тамақтанбайтындар шалдығады, дейді. 2017-21 жылдар аралығында дерттен Үндістанда 144 мыңнан астам адам қайтыс болған екен.